Şeruu bastalganga deyin askeri forma kiygen änçiler jıynalıp jatkan jurttun köngülün aulap, soğus kezinde keng taralgan änderdi şırkadı. Sälden keyin mıngdagan adam askeri orkestrdin süyümöldöwü men Almatynyň ortalyk sayabağınan 28 Panfilovşy bağına karay şeruu tüzdü. Қарты мен жасы бар қалың топ уралап оркестр соңынан еріп отырды. Көп адам қолында соғысқа қатысқан, тылда болған ата-әжелерінің есімі жазылған портрет ұстаған. Батырларға тағзым шеруі ажалсыз полк акциясының атауы өзгерген түрі. Ұйымдастырушылар келушілерге Z, V белгілерін, Георгий лентасын, қызыл және өзге елдің туларын әкелмеуді, іс-шараны саясиландырмауды өтінген. Алайда шеруде қызыл жалау мен Георгий лентасы жиі кездесті. Кейбір тұрғын Ресей-Украина соғысы мен 77 жыл бұрын аяқталған майданды байланыстыруға болмайды дейді. Надо чтить свою память. Надо чтить память, чтить память своих дедов, которые еске алу керек. Бізді отанымызды қорғаған аталарымызды еске алу керек. Қазір әлемде Украинада болып жатқан жағдай дұрыс емес. Мен ол нәрсені қолдамаймын. То, что происходит на Украине, я не поддерживаю. Это страшно. Когда два братских народа. Екі бауырлас елдің соғысып жатқаны сұмдық. Менің атам украин, әжем белорус, ал анам орыс. Түсінесіз бе? Осының өзі ақ бәрін айтып тұр. Этим все сказано. Понимаете? Жұрт Гоголь көшесімен жүріп 28 Панфиловшы саябағына жетті. Мәңгілік алау жанындағы Данк мемориалына гүл қойды. Ардагерлерге дастархан жайылып, концерт ұйымдастырылды. Биыл Қазақстан билігі 7-9 мамырға әскери парад өткізбеді. Қорғаныс министрлігі мұны бюджетті үнемдеумен байланыстырған. Республикада 2-ші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 387 ардагер өмір сүреді. Манас Қайыртайұлы, Азаттық ТВ.